Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студияда Назым Дәутәлі-қызы. Қазақстан Әзірбайжан арқылы өтетін жүк тасымалын арттырмақ. Транзитті жол енді Каспий теңізі арқылы өткізілмек. Бұл туралы Бакуде өткен конференцияда Қазақстанның Әзірбайжандағы елшісі Амангелді Жұмабаев хабарлады. Елшінің айтуынша, Қазақстан солтүстіктен оңтүстікке, шығыстан батысқа жүк өткізетін транзитті ел болмақ. Бүгінде Қытай мен Еуропа арасындағы сауда айналым көлемі 600 миллиард долларға жетті. Бұл жүктің дені теңіз жолымен тасымалданады. Қазақстан Әзірбайжан сынды транзитті елдер жалпы көлемнің жоқ дегенде 10% қамти алса, мол табысқа кенеледі. Сондай-ақ, еліміз Әзірбайжан арқылы өтетін мұнай тасымалында арттырмақ. Өткен жылы бұл жолмен 3,5 миллион тонна қара алтын өткізілген. Оның негізгі бөлігі темір жол арқылы тасымалданыпты. Алайда қаншаған іске қосылса, мұның көлемі артады. Коммерциялық мұнай мұнда 2016 жылдың ортасынан бастап өндіріледі деп жоспарлануда. Ал 2013 жылы екел арасында сауда айналымы 400 миллион доллар болса, бұйлы көрсеткіш еш өспеген. Бұған Еуропа өніміне тыйым салғаннан бері Ресейдің Әзірбайжан тауарына ден қою себеп. Бұл елдің өнімінің басым бөлігі енді Қазақстанға емес Ресейге кеткен. Беларусьтар мен қазақстандықтар Ресейден сауда жасауды жиілетті. Рубльдің құлдырауынан Ресей әлемдік шопинг орталығына айналды. Валюта бағамының күрт өзгеруінен дүкендердегі баға мың құбылуда. Сондықтан кейбір өнімнің құны Қазақстан мен Беларусьға қарағанда әлдеқайда арзанға түсіп жатыр. Мәселен, 16 гигабайт жадысы бар iPhone 6 Plus Ресейде 677 долларға алуға болады. Әлемдік сауда сөрелеріне оның құны 965 және 920 доллардан. Осындай дүрбелеңге байланысты қарашада көрші елде Армения, Қытай, Беларусия және Қазақстан азаматтары қыруар сауда жасаған. Мәселен, армяндар 2013 жылдың қарашасымен салыстырғанда сауданы 123,64% көп жасапты. Қытайлар 85,73%, беларусьтар 78,31%, қазақстандықтарда бұл көрсеткіш 32,51%. Ал ақш тұрғындары керісінше Ресей дүкендеріндегі шығындарын 6,2%-ға азайтқан. Қазақстан мен Беларусия тұрғындары әсіресе тұрмыстық техниканы қаптатып сатып алғанға ұқсайды. Мұндағы сауда 123,1% және 121,85%-ға өскен. Ал Қытайдан келген сатып алушыларды зергерлік бұйымдар мен сағаттар қызықтырған. Өсім 3,9% артқан. Көлік саудасы да бұл елде ерекше қызыпты. Негізгі сатып алушылар қазақстандықтар мен беларусьтар. Сауда қазан қарашайларында қарқын алып 60%-ға жеткен. Ал соңғы күндері бұл сан тіпті 70%-ға жетіпті. Форекс Клаб мәліметтеріне кезек берсек, 16 желтоқсан күні евро мен доллар Германияда ZEW зерттеу мәліметтеріне байланысты нығайды. Ондағы өндірістік сала мен іскерлік белсенділік жөніндегі жағымды мәліметтерден жұп 0,59%-ға өсіп, 1,2500-ден жетті. Алтын 0,29% қосып, 1,223,44 долларды маңайлады. Сары металға даму үстіндегі қор нарықтарына қатысты жағымсыз мәліметтер қолдау болды. Брент маркалы мұнай төмендеуін жалғастырды. Котировка барреліне 60 доллардан да төмендеп, 58,5 көрсеткішіне жетті. Осылайша актив 1,34% жоғалтты. Қаралтынға АПЕК ұстанымы қысым болып тұр. Оның ішінде Кувейттің жоспардан тыс отырыс құрмау туралы келісім жайлы өтініші әсер етуде. Бүгінгі болжамдарға келсек, осы күні еуро аймақтағы тұтынушылар бағасы жөніндегі индекстер жарияланады. Әлсіз мәлімет еуропалық валютаға қысым болмақ. Себебі Еуропа орталық банкі QE бағдарламасын шығарады деп күтілуде. Алайда бұл еуро мен долларға аса әсер ете қояды деуге келмейді. Себебі нарық бүгін ақш федералды резерв жүйесінің монетарлы шешімін күтеді. Егер ол көңілден шықпаса, еуро мен доллар 1,2600 теңгеге дейін өсуге талпыныс жасайды. Алтынға бүгін штаттағы мәліметтер әсер етеді. Басында бұл инфляция жөніндегі ақпарат болады. Көрсеткішінің төмендеуі сары металға қысым көрсетеді. Ал егер федерал резерв мөлшерлеменің көтерілуі жайлы тіс шармаса, алтын 1233 доллар 8 цент деңгейіне жетуі әбден мүмкін. Ал барреліне 60 доллардан төмендеген мұнай арғара 55 долларға дейін құлдырауы әбден ықтимал және АПЕК өкілдерінің пікірлері жағдайды өзгерте алмайды. Керісінше, олар кез келген бағамен келісетінін, алайда өз еселерін жібермейтіндерін алға тартуда. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды 24 кез сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.